Сұм соғыс әкелген азапты да азалы күндерді. Адамзатты қартайтқан қайғы қасіретін айтып жеткізу мүмкін емес. Ал 213-ші атқыштар дивизиясының мергені Шайдулла Әбдіраманов қан майдандағы жорық жолдарын қағаз бетіне түсіріп отырған. Өйткені ол тарих. Қарт сарбаздың әскери күнделігінде жеңіске жақындатқан әрбір қадам баяндалған. Қанқұйлы жылдардан сыр шертетін жазбалардың осы өңірдегі тілшіміз оқып көрді. Шайдулла Әбдіраманов 41-ші жылдың 90 айында 213-ші атқыштар дивизиясы 585-ші полктың миномет ротасына алынады. Алайда ауыл жігіті 2 жыл дайындықтан соң ғана майдан шебіне жіберіледі. Міне содан бастап жауынгер Әбдіраманов шайқастан саябыр тапқан сәттерде күнделік жазып отырған. Бұл дәптер әбден сарғыш тартып, сиясы көмескілене бастапты. Ұлы соғысының ауызы болды. Оны ойдан шығармау керек деп сонда өсиетті айтып жүрдім. Қарт майдангердің жорық жолдары тарихи деректерге негізделген. Ол қаруластарымен бірге Донецкіден бастап Чехословакияға дейін 3000-нан астам шақырымды жаяу бағындырыпты. Молдавия, Румыния, Польша, жалпы шығыс Европа жерін басып өтті. Ал жауға қарсы алғаш шайқас Днепр үшін болған. Әскери күнделіктен Днепрден өтуде жауынгерлер кеудесін отқа төседі, су емес қан кешті. Сойқан соғыс Волково түбінде де болды. Ал 43-ші жылдың шілде айында Курск шайқасына фашистердің ең таңдаулы әскерлері мен авиациясы қатысты. Жан түршігерлік шайқас, шабуылға тойтарыс берілді деп жазылған. Осы ұрыстағы ерен ерлігі үшін Шайдулла Әбдіраманов Қызыл жұлдыз және 3-ші дәрежелі даңқ ордендерімен марапатталған. Майданда жан беріспей соғысқан екен, міне осы мына күнделіктерін, өзінің жазған күнделіктерінен біліп отырық. Соғыс кезінде жазған дәптерлерінің өзі бір тарих. Шайдулла Ақсақал былтыр Шалғай ауылдан Арал қаласына көшіп келді. Зейнетақысынан жинақтағанмен балаларының тиын-тебені кішкене жұмбаз үй салуға ғана жетіпті. Салса өз игілігі дерсіз, бірақ кейінгі ұрпаққа бақытты өмір сыйлаған жанға мемлекеттік тұрғын үй қорынан бір баспана бұйырмағанын орайы келгенде айтуды жөн санадық. Ауданда пәтер беру мәселесі мүлдем қаралмаған көрінеді. Бірақ 90-дағы қария барға қанаға тұтып, жаратқанның жеңістің 67-ші көктемін көруге жазғанына шүкіршілік етіп отыр. Қызылорда облысынан Мөлдір Құлмұрзаева, Нұрлыбек Нұрмаханов, Қазақстан ұлттық арнасы.